Роболенд 2017. Дәл осында Ятаумен Қарағандыда дәстүрлі роботты техникалардың фестивалі өтті. Халқаралық деңгейде ұйымдастырылған заманауи байқауға елімізбен қоса алыс жақын шетелдерден 400-ге жуық команда қатысты. Ерекше фестиваль барысында арқа жұртшылығына роботтар бәсекесімен қатар технология әлеміндегі соңғы жаңалықтар да таныстырылды. Бұл күні жастар спорт кешенінің ішінде адамға қарағанда роботтардың саны едәуір көп болды. Мыңдаған қолтөмірлер есінен пәрмен күтіп жарысқа сақадай сай тұр. Аты бір болғанмен бұл роботтар атқаратын қызметтеріне қарай сан түрге бөлінеді. Бірі бейбилесе, бірі футбол ойнайды. Тіпті аралап жүріп адам қолынан келмейтін ұсақ түйек шаруаларды оңай атқаратын робот техникаларында кездестіріп қалдық. Нао деп аталатын бұл робот Франция елінен шыққан. Бұл роботтың бар ерекшелігі адам істейтін жағдайындағы жұмыстың бәрін өз бетінше еркін істей алады. Ал мына ит робот кәдімгі тірі иттің қылықтарын айнытпай салады. Қазір Европа, Шығыс Азия елдерінде еркін қолданып жүрген бұл роботтар алдағы уақытта Қазақстан нарығында да тұтынуға мүмкіндік береді деп жоспарланып отыр. Қарағандыдағы дарынды балаларға арналған мұрагер мектебінен келген Әлихан жасынан робот жасау саласына әуестенген екен. Бірнеше халықаралық жарыстардың жеңімпазы бүгінгі байқау үшін адамға ұқсас роботтарын құрастырыпты. Кәдімгі спорт ойындарына бейімделген бұл қолтөмірді жасау үшін 3 ай уақытын жұмсаған Әлихан жүлделі орындардан үмітті екенін де жасырмады. Ең басында біз осы роботтың сыртқы қаңқасын жасау үшін оны үшді модель жасап, үшді программада оның сыртқы қаңқасын жасадық. Одан кейін біз оны үшді принтерді шығарып, оның шығар уақыты 2 күн кетті. Одан кейін біз Arduino платасын қолдана отырып, оның жаңағы әр қолын, аяғын қимылдатуға кодын жаздық. Сондықтан сөйтіп біз осы роботты болашақта футбол ойнауға, одан кейін тағы да әртүрлі жаңағыдай командалар жасауға оны код жазамыз. Сөйтіп осы роботтың біз пайдасын көреміз. Осымен үшінші мәрте арқа жерінде өткізіліп отырған фестиваль алғашында тек қалалық көлемде ғана өткізіліп, 40-қа жуық қана команда қатысқан екен. Бірақ сұраныстардың көп болуына байланысты басаяғы 1-2 жылдың ішінде Роболенд халықаралық дәрежеге дейін жеткен. Биылғы роботтар бәсекесіне 400-ден аса команда бақ сынасып жатыр. Аталмыш фестивальдің ашылу салтанатына Қазақстан Республикасының білім ғылым министрлігінің өкілдері мен облыс басшылығы да арнайы қатысты. Бұл фестиваль қазір халықаралық көлемінде өтіп жатыр. Биылғы бүгінгі күні 400-ден астам команда қатысып отыр. Бұл командалар тек қана Қазақстан бойынша емес, шетелден де 8 команда қатысып отыр. Ойлаймыз, онда осындай робототехникаға балалардың қызығушылығы келешекте олардың мамандықтарына, бүкіл келешекте мамандықтарына өз үлесін қосады деп ойлаймыз. Оқушылардың шығармашылық белсенділігін дамыту, инженерлік дағдыларын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған байқауға төрелік ету үшін Еуропа, Шығыс Азия, Ресей елдерінен арнайы мамандар шақыртылған. Әділқазылар топ роботтарды құрастыру және бағдарламалау, техникалық және инженерлік бағыттағы 23 санат бойынша үміткерлердің үздігін анықтайтын болады. Мы помогаем проводить этот фестиваль. Мен Ресейдің Санкт-Петербург қаласынан осы фестивальға төрелік ету үшін арнайы келдім. Азғана уақыт ішінде Роболендтің дәрежесі өсіп отыр. Оған әрине қуанамыз. Қатысушылар көбейген сайын бәсекелестікте арта түседі деп сенемін. Роболенд 2017 халықаралық робототехника фестивалі әлемнің түкпір-түкпірінен келген 400-ге жуық команданың басын қосып отыр. Қарағанды жерінде 2 күн бойы өтетін фестивальдің жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен ғана марапатталып қоймай, халықаралық деңгейде өтетін жарыстарға жолдама алатын болады. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы.